Қарағандыда автонесиеге онлайн өтінім берген тұтынушылардың алғашқылары бүгін көліктерін алды. Қалада 30 шақты адам өтінім беріп үлгерген, ал Қазақстан бойынша 745 адамның бағы жанды. Медеу Оспанов «Шевролет Кобальт» автокөлігінің кілтін қолын алды. Бұл 25 жастағы жігіттің 6-шы машинасы. Жыл сайын темір тұлпар айыр бастайтын тұтынушы банк арқылы бірнеше рет автонесиеге өтінім берген. Бірақ апта бұрын онлайн рәсімдеп жолы болды. Көбісі әділетсіздік деп айтып жатыр, бірақ мен өз күшімен, өз адал тәсілмен алдым. Мен дайын отырдым 9:30 бастап, и онда уже дайын болдым барлығын. ЭЦП ключтарымды енгізіп, бірінші, екінші тапта тез-тезден өттім, и барлығы менде 10 секунд уақыт алды. Соның арқасында машина менікі. Авто орталық мамандарының айтуынша, қазір осы «Шевролет Кобальт» маркасына сұраныс жоғары. Ол әрине бағасы мен сапасына байланысты. Бұл көлік қазір шамамен 7 миллион теңгеге сатылып жатыр. Автонесиеге онлайн өтінім берушілердің алғашқы легі осы айда машиналарын алып бітеді. Ал келесі өтінім қабылдау кезеңі наурыз айында ашылмақ. Бұл қазақстандықтарға үлкен мүмкіндік беріп жатыр. Қазір біздің қолымыздан 4%-дық несиемен мұғалімдер де, шахтерлар да көлік алып кетіп жатыр. Өмірінде машина алмаған кісілер де алып жатыр. Кісілер ата-анасына подарок ретінде, сыйлық ретінде алып беріп жатыр машиналар. Оның барлығы біздің жұмысымызда енді сонысымен қызықтап жатыр бізде.